Түркістан облысында ауылдық үкіметтік емес ұйымдарының потенциалын арттыру жобасы қолға алынуда. Ондағы мақсат алға қарай ілгерілету, жандандыру. Жиынға облыс аумағындағы аудан қалалардан үкіметтік емес ұйымдардың мүшелері қатысты. Біз жаңағы бұрын оңтүстік қазақстан облысы болып тұрған кезде азаматтық альянс бірлестігінің құрылтайшылары болып, тек қана құрылтайшылары ғана болып 11 жаңағы заңды тұлғалар құрылтайшы болып жиналғанбыз. Кейін мен қайтадан сонда 15-ке жеткізейін дегенмен Түркістанға қайта тіркеу кезінде осы жерде отырмын, өйткені біздің жаңағы айтқан азаматтарымыз қайта тіркеуге келгенде бізге проблема пайда болды. Жаңағы құрамындағы үкімет мүшелері құрамындағы азаматтардың кейбіреуінің жаңағы салықтан қарыздығы немесе қаржылық құжаттарының сәйкес келмеуіне байланысты амал жоқ, қайта тіркеу кезінде біз 3 заңды тұлға азаматтық альянс бірлестігін құрдық. Енді қағазын толықтыру үшін біз ары қарай жұмыс істеуіміз керек. Ендігі мәселе сондай-ақ жиынға жиналғандар дайындалған тың жобаларымен таныстырып, бірнеше ұйым өзара әріптестік бағытта меморандумға қол қойды. Бұл өңірде халықтың тығыздығы, халықтың арасындағы дәстүрлі отбасылық құндылықтарды бекіту мәселесі, насихаттау, үйрету мәселелерінде де қоғамдық бірлестіктердің осындай тәжірибесі бар, өмір көрген, осы елді осындай бағытта ұйыстыра алатын орталықтардың да бізге шынында да қазіргі қозғау белсенділігі қажет осы бағытта. Сондықтан да сіздер көріп отырсыздар, қазір жаңа облыс құрылғаннан кейін мүмкіндігінше барлық жұмыстарды тың бағытта, жаңа бағытта ұйымдастыруға ұмтылып жатыр. Әрине үлгере алмай жатқан жерлер де бар, кестіре алмай жатқан жерлер де бар. Оның барлығын керемет болды деп ешқайсысын айтуға болмайды бақай уақытта да. Себебі жұмыс, өмір бар жерде жұмыс бар, жұмыс бар жерде мәселе бар. Сол мәселенің ортақ түйінін бірлесіп шешуге сіздердің осы тұрғындағы азаматтық және осы отаншылдық, осы оңтүстіктің Түркістанның бір патриоттық тұрғыны ретіндегі үлестеріңіз шынымен қажет деп ойлаймыз. Шара соңында қатысушылар тарапынан сұрақтар жолданылып, қанағаттанарлық жауаптар да берілді. Көркем Бердібайқызы, Медет Бірәлі, Тұран, Түркістан.